Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін сендей бір көпшілік дүние жобасының кезекті шығарылымын бастаймыз. Бүгін біздің қонақта 10 сынып оқушысы Жексенбай Толғанай. Қош келдің, Толғанай. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің. Бүгінгі біздің шығарылымды жалпы сен осы сендей бір көпшілік жобасын қарайсың ғой, иә? Әрине. Тамаша. Ендеше біздің алғашқы сұрағымыз, яғни дәстүрлі сұрағымыз, сендей бір көпшілік дүниеге сөзін ары қарай жалғастырып, сол сөзді ары қарай түсіндіріп берсең өз ойың. Мысалы, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалаң деп айтылады. Әрбір адам осы өмірде өз орнын тауып, арман мақсаттарына жетуі деп түсінемін. Жақсы. Ендеше сұрағымызды бастай берейік, иә? Сен туралы қандай үш факті елді таңғалдырады деп ойлайсың? Мен билеген жақсы көремін. Биге қатысқанмын 2 жылдай. Содан кейін кез келген нәрсені тез үйреніп алу қабілетім бар. Сонымен қатар, менің ойымша, целеустремленный адам. Жақсы. Адамдар сіз туралы не білмейді? Адамдар мен туралы, мысалы, мені бәрі ойлайды, андай істер, өзінше қыз деп, но я не такая. Мен андай ашық жарқын, сондай общительный адам. Толғанай, сен жүрегіңді немесе ақылыңның қайсысы көбірек тыңдайсың? Ақылымды тыңдауға тырысамын, бірақ көбінесе жүректің қалауын жасаймын. Сен өмірде немен мақтанасың жалпы? Ең алғашында өзімнің ата-анаммен, сонымен қатар өзіммен мақтанамын. Осы күнге дейін жақсы білім алып, жақсы оқып келе жатырмын. 9 сыныпты қызыл аттестатпен бітірдім. Бұның бәрі мен үшін мақтаныш. Тамаша. Жалпы қандай жаман әдеттерің бар? Әрбір адамда жаман әдеттер бар деп ойлаймын. Менде өте қырсық адам, сонымен қатар өте қызғаншақ адам. Жақсы. Адамның қандай мінезі тез ашуландырады сені? Адамдардың мысалы орынсыз сөйлеуі, болмайтын бір приколдарын тығай беруі. Мен нормально сөйлесіп тұрамын да, ол мен грубо сөйлесе, маған вообще ұнамайды. Жақсы. Жалпы сен өмірде өзіңе идеал тұлға бар ма? Әрине. Кім? Ол бізде Абай Құнанбаев. Білмеймін енді, ол қазақтың нағыз идеалы деп ойлаймын. Кемел адам, дара тұлға, өте шыншыл, сондай күшті адам мен үшін. Көптеген қара сөздері, шығармалары маған қатты ұнайды. Абай Құнанбаевтан көптеген нәрсені бойыма сіңіруге тырысамын. Жақсы, ары қарай оқи беруіңе тілектеспіз. Және де сен өзіңнің есіміңді өзгерткің келе ме? Және өзгертсең қандай ат қояр едің өзің? Өте қызық сұрақ. Бірақ білмеймін, өз атым өзіме ұнайды, өзгертпеу үшін. Жақсы, тамаша. Сен әдетте ұйықтаған кезде, сосын оянған кезде не ойлайсың? Ұйықтар алдында, оянғаннан кейін. Ұйықтар алдында көбінесе білмеймін, енді өз басым болашақты қатты ойлайтын адам. Мысалы, қандай мамандық таңдаймын, білмеймін, енді сондайды қатты ойлаймын болашағым туралы. Ал таңертең тұрған соң, білмеймін, дым ойламаймын мен. Сабақ и все. Жақсы. Сенің 2 сүйікті кітабың? Біріншісі Бақытсыз жамал, екіншісі Кемел адам. Бақытсыз жамалда не туралы айтылады? Бақытсыз жамалда бізде сол жылдардағы әйел теңсіздігі, қазақтардың сол жылдардағы қиыншылықтары жеткізілген. Жақсы. Жалпы сен естіген ең дана ой қандай болды? Ең дана ой Абай Құнанбаевтың өлеңі бар ғой. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегім екі жақтап. Сол ой. Өте дана ой. Жақсы. Сен үшін дос деген қандай ой? Мен үшін, менің ойымша, дос деген сенің опораң, всегда поддержка беріп жүретін, қиыншылықта, қуанышта бірге жүретін, сырыңды айта алатын, өзіңді сеніп тапсыра алатын адамың. Жақсы. Сен қандай дос? Мен? Білмеймін енді, әр адамның мен туралы ойы әртүрлі. Бірақ сонда да адал, жақсы дос болуға тырысамын. Жақсы. Келесі сұрағымыз, саған осы мектебіміздің қай жері ұнайды? Жалпы бұрышы, кабинеті деген сияқты. Маған осы мектептің
спортзал, актовый зал, столовый. Сол. Жақсы. Сенің ең қызықты сабақтарың қандай болды және де не есте қалды? Ең қызықты сабағым биология. Көптеген, бізде биология заманауи түрде өтеді да, көптеген платформаларда ойын ойнаймыз, сонымен қатар үй жұмысын прям күшті сұрайды да. Соған күштілеп дайындалып баруға тырысамыз. Тамаша. Және де сенің ең ұзақ уақыт есте қалатын ұстазың қандай? Кім? Қай пән мұғалімі? Құралай апай. Қай пән мұғалімі? Алғашқы әскери дайындық мұғалімі. Жақсы, тамаша. Және де соңғы сұрағымыз, және де сенен сұрайық тілегіміз, осы мектебіміздің балаларға, мұғалімдерге жақсы тілегім болса бір. Алда келе жатқан жаңа жылымызбен, өтіп кеткен тәуелсіздігімізбен бір құттықтасам. Мұғалімдерге, оқушыларға осы оқу жылын жақсы аяқтап бітуге, жаңа жылымызда жаңа бақыт, осы жаңа жылымызды күштілеп қарсы алуға тілектеспін. Жақсы, рахмет болғаннан кейін сұхбат бергеніңе. Және де бүгінгі біздің Сен де білуші дүние жобасының қонақта болған Толғанай 10 сынып оқушысы. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.